дейді, мынау скоростьқа қосатында тұр ғой, қолы. И соткасы тұр былайынан. Солайдан тұрған кезінде уже мен ойламаймын ғой, оны видеоға салып жатыр, бірдеңе деп ше. Видеоға түсіп тұрған екен ғой. Сонымен затымды алып қолыма затым тигеннен кейін айғайладым мен оған ше. Жан айқайым шығып кетті. Уже ойбай, ұстай алмай қалғансың ғой, өз-өзімді айғайлап бетіне айтып тастадым. Номеріңді айтшы, жалмауыз дегеннен бастап ол сөз хит болды ғой, негізі. Сол айқайдан бастап былай қарай, озвучканы қысқартып алған ғой негізі. Ана жерде видеода да мысалға ол қысқартып сап тастаған. Жартысынан түсірген, менің айқайымды ғана түсірген ғой. Вот сондай неадекватный еркектер бардай, төмен еркек емес, ез. Даже еркекпен, мен оған бар ғой, қазір бір еркекті шақырып берем деймін, дірілдеп кетті уже. Сонда әйелге ғана әлі жетеді. Мен күйеуің сөйлесті ма? Одан кейін барып, оны бір күн емес, жарты сағатты тауып алды ғой. Біз негізі бұдан хабарым ойшын, сонымен жаңағы бітірейін да, айқайлап болғаннан кейін мен енді төлеймін да кетемін ғой үйіме. Енді ойымда ештеңе жоқ. Уже ең соңында номерін, жаңағы последний патронында айтатқан кезде мен оны байқаймын. Телефон екен, оказывается, түсіріп атқан видео екен. Бірақ оның камерасынан, ешқалай қорыққан жоқпын, аллахи айтайын да, мен оны көрдім ең соңына қарата. Мен ойладым, сонда да арам ойым жоқ қой. Для себя түсіріп алған шығар дедім. Ертеңгі күні мысалға мен оны мені заявление жазады деп ұрды, анау-мынау деп мен бар балихорланып, милиция шақырады деп ойлады ол ше. Өйткені мен қолынан ұрғанын біліп тұр ғой, өзінің арты таза емес болғанын біліп тұр ғой. Дірілдеп соған түсіріп алған түрі ғой ол видеоға, чтобы жақсаттанып ақталу үшін да ертеңгі күні. Мен оны негізі оны ұрған үшін жаңағыдай таяқ жегізіп, оны күйеуім тауып алады ғой. Үйту ниетім болған жоқ, даже видеоға түсіруде ниетім болған жоқ та ондай. Айқайлап ұрсып затымды аламын да кетіп қалам деп ойлағам. Ондай еркектерге до конца зачем біреуге қолын жұмсатқызып деп ондай ойым болған жоқ та. И сол себепті до конца оны видеоға түсіріп, андай кіріспедім. Ойымда жоқ қой, сотканы алып түсіруші. Ол түсіріп алған ғой, наоборот, сол айқайлағанды. Кейіннен кейін мақұл ғой, төледім, кеттім үйіме. Сонымен өз үшін түсіріп алған шығар деп қоям ғой, өз үшін жаңағы енді қорғану мақсатында түсіріп алған түрі ғой, енді типа мені жамандап дедім да, сонымен ол қалып кетті. Ол ойымда жоқ, салады, интернетке таратады, ол хейт болады, оны озвучкасына блогерлер түсіреді деген ойымда жоқ қой вообще. Сонымен үйімде отырам, 2 күннен кейін ссылка келеді ғой маған, соседкамнан ше, 2 күн бойы тараған ғой негізі Инстаграмда. Бірақ мен негізі Инстаграмда енді публичный адам емеспін ғой, часто отырмайым. ТикТокта да часто үйтіп отырмайым. Білмеймін, ойшым ана жаңалықтарда хабарым жоқ. Сонымен соседкамнан білем, көргеннен кейін шоком состояниеден ол мәссаған, Нау ақыры салыпты ғой дедім ғой, видеоны көріп өзім де шошып кеттім ше. Сөйтіп тұрып, мен жолдасым вообще кірмейді, инстаграмы жоқ ол кісіні, ол вообще отырмайды да инстаграмда, вообще жоқ ол. Тиктокта отырады, бірақ өзінің официальный страницасы жоқ, тек қана анандай неге кіріп отырады, видео көріп. Сонымен ол да видеода негіз ол кезде тараған жоқ еді. Ол кезде только Инстаграмда, 2 күн бойы Инстаграмда тараған негіз бұл видео. 2 күннен кейін 3-ші күні ТикТокқа қысқартылып салғаны ғой, әйтсем оған дейін ТикТокта жоқ еді. Сонымен енді соны көргеннен кейін айтам ғой жолдасыма, осындай мен видеомды салыпты деймін. Көрсетші дейді да, көрсетем. Қамыз ғой екеуміз ше. Күлемін ғой, мама. Нан тауып берші деймін ғой, маған тап деймін ғой, срочно нан табу керек на еркекті. Жауап беріп деді найсысынен, соны тап дедім, жарты сағаттың ішінде тапты ғой. 30 минуттың ішінде тауып алды ана еркектің номерін ше. Сөйтті да звондады, мен жолдасым звондады, осындай Асет Аширбекович деген сен ба, осындай, давай братан жолығайық деді. Екеуміз жолығайық, еркекше сөйлесейік. Егер мен әйелімдікі дұрыс емес болатын жағдайда, ол айтады. Ал егер сенікі дұрыс емес жағдайда, мен саған ештеңе істемеймін, сен только сол менің көзімше кешірім сұра, менің келіншегімнен. И болды, видео кете берсін деді да. Біз сөйтіп қалдырғанбыз негізі. Кім не дейді, жазама, енді мен публичный адам емеспін, ол ондай емес, мысалы. Хабарымыз жоқ біздің, мен мысалға туған туысқандарым ғана бір кейбіреуі кірмесе,